бері әділеттің болмасына көз жетіп, уайымдап, қамығып, содан қайтыс болып кетті, қаны көтеріліп. Екінші баланың анасы ол да бұл жүйкеге денсаулыққа салмақ түсіреді, ол кісі қазір денсаулығы төмендеп, аяққа сүйеніп жүр. Қандай қасірет, ойлаңыздаршы. Ату, қыру, ұрып, соғу, содан кейін істі әділ қарамау, биліктің тарапынан жасалып жатқан қылмыс. Ал осы қылмыстан осы кісілер зардап шегіп отыр. Ақмарал, сіз осы өздеріңіздің жағдайларыңыз туралы қысқаша айтып өтсеңіз. Сәлеметсіздер ме? Бүгін міне конференцияны ұйымдастырып отырған кісілерге көп рахмет, алғысым шексіз. Біздің аналардың жан айқайын біздің Қазақстан Республикасының президенті, жоғарғы сот, генеральный прокуратура естиді деп үміттенемін. Үмітімді үзбеймін. Осы менің баламның және оның досының ісінің ақ-қарасы шешіледі деген үміттемін. Жаңа біздің адвокатымыз Жалғас Сапарханқызы толықтап айтып кетті, Рысбек аға да айтты. Қаңтар оқиғасына байланысты осы екі балаға бір айдың ішінде онлайн сот болып кетті. Біз өзімізде түсінбей қалдық. Екеуінің тағдыры 33 минутта шешілген. Балаларды ешқандай өз ой пікірлерінде айтқызбаған, біз сот процесін түгел көрдік. Жаңағы гос адвокат дейді ғой, сол гос адвокат айыптау актісін қолымызға алдық деп айтсаңдар, балалар сендер бостандыққа шығасыңдар деп алдаған. Содан балалар біз бостандыққа шығады екенбіз, бәрін мақұл деп айта берейік деп, бәрін мақұлдаған, қол қой деген жердің бәріне қол қоя берген. Екеуі небәрі 22 жаста. Сөйтіп екеуін соттап жіберді. Жаңа мен өз аты жөнімді айтуды ұмытып кеттім. Менің аты жөнім Байсейітова Ақмарал Шоғайқызы. Өзім мамандығым педагогпын. Қасымдағы Жеңісхан Өжеттің әкесі Акрам Жеңісхан. Бұл кісі қарапайым малшы. Біз ауылдық жерде тұрамыз. Бұндай іс басымызға түспегеннен кейін, шындығы керек, біз түсінбей қалдық. Біз оказывается жаңағы қоғамдық қорғаушы да бола алады екенбіз, балаларға кіре алады екенбіз, оның бәрінен бейхабар болғанбыз. Біздің гос адвокат оның ешқандай түсіндірме жұмыс бізге жүргізген жоқ. Бірақ өз ақшасын алуға тез ұмтылды. Ағай екеуміз сұраған ақшасын беріп отырдық. Ақыр аяғында балалар 5 жылға сотталды деді, сонымен адвокатымызды көргенде жоқпыз. Анда бардық, мында бардық, жүгірдік, жыладық, еңіредік, бармаған есігіміз қалмады. Бірақ балалар әлі отыр. Енді балалар көп азап көрген. Қазіргі таңда мен әрі бір жерде айтып жатырмын. Балам кәдімгідей бой ұзын жігіт еді, қазір бір ауыз болып қалды. Осы міне алдыңғы аптада барып, аға екеуміз отбасымызбен балалардың қасында 2 күн болдық. Қазіргі жағдай балаларға өте ауыр. Екеуіне медициналық, психологиялық көмек керек. Психологиялық көмек береді деп те мен сенбеймін. Медициналық көмек берілмеген балаларға. Баламның демалуы өте қиын. Аяқ, қол, тізе жаңағы үлкен дәретке отыра алмаған қаншама уақыт. Дәреттерінен
қан кеткен. Жаңағы автозак дейді, автозакта 12 бала барған, 50 собыр күтіп алған балаларды. Ол жерде олардың несі қалды? Міне жаңағы Ғалымбек аға отыр, сол балалармен бірге болған. Балалар Еңбекші Қазақ ауданында азапталған. Сол азапталған бойы Алмалы облысында азапталған. Одан ДВД-да, одан Сион 8-де қазір ендігі міне қазір жазасын өтеу мекемесінде отыр. Бірақ ол жерден қазір айтпайды ештеңке, бәрі жақсы, уайымдамасын дейтін шығар, білмеймін, бірақ мен өзім анамын ғой, сеземін. Мен талап етем, менің балаларымды азаптаған, ұрып соққан, мойындатқандар жазасын алсын. Аналар жыламайтын заман келсе екен деп тілеймін. Өзі бір тал балам. Көзінің қарасындай тәрбиелеп жеткізген балам, үміт артқан балам. Ендіге оны қалың жауы ұқсатып бір айдың ішінде соттап жібереді. Алтамыс дүкенінің жаңағы өкілі Алексеенко белорус кісі екен, барып жағдайымызды айтып едік. Барлық алған дүниесін ол балалар алды ма, басқа алды ма, мен күмәнданам әлі де. Сонда ол кісі кешірім беріп, балаларды бас бостандығынан айырмауын өтінді соттан, бірақ сот оған қарамай, 2 бала бұрын соңғы сотталмаған жап-жас өрімдей балаларды апарды да 5 жыл бас бостандығынан айырып жіберді. Ең болмаса митингтің ішінде бір бүлікші болып бірдеңке бүлдірсе, ештеңкенің қарасы жоқ. Не үшін мен осы істің ақ-қарасын ажыратуын сұраймын. Мені естиді президентіміз, жоғарғы сот деп ойлаймын. 6 ай болды жылағаныма. Сабыр етіңіз. Әкесі о дүниелік болды 31 қаңтарда. Әкесінің қайтыс болғанын да білген жоқ, бір уыс топырақта бұйырған жоқ. Әйтеуір сәуір айында естірттім. Содан бері міне балам сөйлемейді. Сұрақ қойсаң басын изейді. Аға көрді қалсын. Сөйлемейді. Енді менің талабым осы істің ақ-қарасын өтінем ажыратып берулеріңіз. Міне Жеңісхан Өжет қасындағы бала қандай ата-демі көріңіздер. Біреуі мұғалім, менің балам электрик энергетик. Есентайда байлардың артын жинап жүрген балалар қылмыс шығады деп ойлайсыздар ма? Ешқандай қылмыс жасаған жоқ. Менің балам батыр, досы да батыр деп есептеймін. Мына Жеңісхан Өжеттің ұрып тістерін қағып тастаған қазіргі таңға нан жей алмайды. Мына бала нанды да жей алмайды. Екеуінің бүйрек, бауыр, тізе, саутандығы жоқ. Осыған назар аударсаңыздар деп үміттенемін. Енді балаларды азаптағандар жауап берсін. Жауап берсін, мен соны талап етем. Жалпы аналар жыламасын Қазақстанда. Барлық батырлар бостандыққа шықсын. Қару деп. Олар қаруды алып біреуді атып па? Қаншама жас балалар отыр. Әйтеуір биліктен бір үміт артып. Мен ойлаймын сол үмітіміз ақталады деп. Барлықтарыңызға рахмет, көп-көп. Рысбега рахмет, жалғас көмектесіп, жалғас ақтап шығады деп мен сенем. Аллам жар болсын барлықтарыңызға. Рахмет. Ақмарал, бізде сенеміз, сенетін себебіміз іспен толық комиссия таныстық.
оған қатысы бар, қатысы жоқ, білетін адамдармен сөйлестік, жолықтық. Көзіміздің жетіп отырғаны, екі баланың да ешқандай қылмыс жасайтын негізі жоқ. Қаруды қорқытып ал дегеннен кейін алған, одан кейін оны лақтырып тастап кетпеген, басқа біреулердің қолына түссе, біреуді атса бәле болады ғой деген. Жас балалар апарған, жасырмаған, жолдастарына басқаларға айтқан, тығып тастаған, көміп тастаған. Содан кейін апарып береміз деген. Апарып берейін десе, 102 телефондар алмайды. Ал естіп те жатыр, апарғандардың өзін қамап, ұрып, соғып, жаңағы кінәні артқаннан кейін. Сонымен тосылып жүрген. Бірақ бәрібір сол қаруды өздері қайтарып, қайда тыққан жерлеріне дейін көрсетіп беріп, қайтарып берген. Ол қару ешқандай қолданылмаған. Ол қару тіпті қолдануға жарамайтын қару. Былайша айтқанда, олардың кінәсін жеңілдететін жағдайлар өте көп. Судья бірақ соның бірде-біреуін назарға алмаған. Тек қана ауырлату жағын жаңағы тергеушінің көрсеткен нәрсесі бойынша ғана соттаған. Адамның тағдырын осылай шешуге болмайды. Ол іс қайта қаралу керек жоғарғы сотта. Бұзылуы керек, балалар ақталуы керек. Берік болыңыздар, мықты болыңыздар, денсаулықтарыңызды сақтаңыздар. Сіздердің шырылдап жүрген жан айқайларыңыз жоғары жаққа жетеді деп сенгіміз келеді.